Кеш жарық, құрметті көрермен, эфирде басты тақырып. Студияның бүгінгі қонағы телекоммуникациялар комитетінің байланыс саласындағы бақылау басқармасының басшысы Бауыржан Тәжібаев. Бауыржан Мырза, қош келдіңіз студиямызға. Жаңа сюжеттен көрдік, құрылғыларды тіркеуге байланысты ақпаратты. Енді 2019 жылдың 1 қаңтарына дейін сим-карта салынатын құрылғыларды тіркеу қандай мақсатпен жүргізіліп жатыр? Себебі не? Өздеріңізге белгілі, 2018 жылдың 28 желтоқсанында тиісті заң қабылданған болатын. Аталған заңмен байланыс туралы заңының 36-шы бабына тиісті өзгертулер енгізіп, абоненттік құрылғыларды міндетті түрде тіркеу бойынша міндеттемелер енгізілген. Аталған өзгерістердің басты мақсаты ол ұялы телефондар құрылғыларының, яғни ұрлану көрсеткішін азайту болып табылады. Ең басты мақсаты. Бірінші мақсат. Одан кейінгі мақсат, яғни жалпы құқық қорғау органдары және жедел іздестіру органдары өздерінің тиісті шараларын жүргізу мақсатында қабылданған болатын. Енді мына халықтың арасында өздеріңіз естіп жатқан шығарсыз, айтып жатыр, бұны не себепті жүргізіп жатыр дегенде, қайда екенін адамның керек адамын тауып алу үшін, одан кейін жаңа ұялы телефондарды тыңдауға мүмкіндік алады екен деген секілді. Осыған не дейсіз? Иә, расында да ол туралы біз жиі естиміз, әлеуметтік желілерде болсын, ел аузында болсын көптеген пікірлер айтылуда. Осы нормаларға сәйкес, несін айтасыз, ЖСН-ыңыз жіберсе кредит алуға мүмкіндік болады екен, болмаса бізді тыңдайды екен, бізді аңдиды екен дейді. Іс жүзінде олай емес. Мысалы келтіретін болсақ, ол жерде тек қана сіз мысалы тіркеудің бұның басты ерекшелігі сіз өзіңіздің абоненттік нөміріңіз, өзіңіздің ЖСН нөміріңіз және абоненттік өзіңіздің ұялы телефонының IMEI коды, осы үш компонентті бір-біріне жалғастырып базада тіркелетін болады. Яғни сіз ол сим-картаңызды алып басқа құрылғыға салатын болсаңыз, ол құрылғы жұмыс жасамайды. Осы басты мақсаты осы. Тек өзінің телефонына ғана, сол құрылғыға ғана тіркеген құрылғы жұмыс. Әр нөмірдің құрылғыға. Егер бұл жерде айта кететін бір жағдай бар, сіз егер 5 құрылғыңыз болса, 5 құрылғыңызды тіркеп қойған абзал болады. Ал енді құрылғылар түсінікті, ол телефондар. Ал енді адам байланыс операторын ауыстырған болса не істейді? Нөмірді ауыстырар кезде қалай болады? Байланыс операторларын ауыс, біз бір байланыс операторынан келесі байланыс операторына ауысқыңыз келсе, бұл жерде ешқандай қиындық жоқ. Осы штатный режимде ауысатын болады. Ол кезде де сіздің жаңағы оператор, сізге қызмет көрсететін байланыс оператор сізді тексереді. Жаңа сіздің жеке сәйкесендіру кодыңыз бойынша, егер барлық параметріңіз сәйкес болса, ол жерде ешқандай қиындықсыз ауыстыра береді. Енді мен айтыңызшы, Бауыржан мырза, мысалы 1 қаңтарға дейін түнгі сағат 12-ге дейін 31-ге тіркелу керек дедіңіздер, үлгеру керек. Ал тіркелмеген құрылғыларға не болады? Тіркелмеген құрылғыларға заң бойынша қызмет көрсетуге тыйым салынады. Яғни 1 қаңтардан бастап, тура жаңа жыл кезінде бір құттықтаулар бір-біріне құттықтап әбден мүмкін жатқан кезде өшіп қалуы мүмкін. Сол себептен біз осы заңды қабылдаған кезде тіркеу қағидаларын бекіттік. Ол қағидалар осы жылдың мамыр айында бекітіліп, әділет министрлігінде тіркеуден өткен. Сол қағидада барлық уақыты, регламенті қалай тіркелу керек, ол қағида бойынша автоматты түрде тіркеу мүмкіндік береді. Неге десеңіз, мынау көп тіс жаңа кезек болмау үшін көптеген біздің адамдарымызды, абоненттерді байланыс операторларына апарудың қажеттілігі жоқ. Барлығы автоматты түрінде онлайн жаңағы сіздердің SMS сұратып келіп жатқан ондағы сондықтан. Енді біз нөмір ауыстырған кезде қалай болатынын айттық, ешқандай да мәселе болмайды екен. Ол жерде ал елдің бәрін жаңа телефон сатып ала бермейді, қолданыстағы құрылғыны сатып алғанда не істейді? Ол басқа бір адамның атында болса. Жоғарыда айтылған қағидамен бұл мәселеде реттелген. Яғни егер сіз қолданыстағы телефонды алатыныз болсаңыз, мысалы белгіленбеген сауда нүктелерінен біз сайт жаңағы интернет ресурсты іске қосамыз, тестілеу үстінде. Ол кезде жаңағы сатып алайын деп тұрған ұялы телефонның IMEI кодын енгізесіз жаңағы сайтқа. Сол кезде ол жерден базадан мәлімет келеді. Иә, аталған телефон тіркелді, не тіркелмеген деп. Егер тіркелген болып шығып тұрса, ол жерде ешқандай ақпарат болмайды, тек тіркелді, не тіркелмеді деген ақпарат болады. Егер тіркеліп тұрса, онда ондай құрылғылардан как бы алмаған абзал болады. Ал егер
тіркелмеген деп мәлімет шықса, онда оны өзіңіздің жаңағы сим-картаңыз салсаңыз, нөміріңізді ол автоматты түрде уже таза телефонға тіркеле береді. Осы кезде тағы бір қосымша айта кететін жағдай, егер сіз өз телефоныңызды алдын ала сататыңыз болса, оны сіз алдын ала тіркеуден шешіп қойсаңыз да болады. Иә, сатпай тұрып. Алдын ала сатпай тұрып. Болмаса, тағы да бір үшінші тармағы, сіз жаңағы сатып алайын деп тұрған кісіңізді алып, операторына барып, бірге өз қызмет көрсететін операторыңызға барып, сонда жаңағы заңнамада, азаматтық заңнамада көрсетілген меншік иесін, меншік құқығын көрсететін құжаттар көрсету арқылы олай да рәсімдеуге болады. Тағы бір соңғы сұрағым бар. Мына Қазақстанның ішіндегі мына роумингпен жүретін туристер үшін қандай талап болады? Олар не істейді? Роумингтегі абоненттер, жалпылап айтсақ, қандай құрылғылар тіркеуге жатады? Барлық абоненттік құрылғылар тіркеуге жатады. Тіркеуге жатпайтын құрылғылардың санатына машина аралық құрылғылар дейді. Жаңағы машина аралық дегеніміз жаңағы посттерминалдар, көліктің автосигнализациялары, сол деген сияқты қазір көп деген технология дамып кеткен заман, тұрмыстық техникалар бар, сим-карта қойылатын слоты бар құрылғылар жатпайды. Бірақ бұл жерде бір айтып кететін мәселе бар. Сол барлық сим-карта салынатын слоттарға салынатын сим-карталарды міндетті түрде сол пайдаланушы, то есть егесі атында болған жөн. Өзінің атында болған. Неге десеңіз, ертең жаңа жылдан кейін ол көлігін сатады, сол кезде ол номер басқа адамның атында болатын болса, ол уже автоматты түрде басқа адамның атында болып келуі мүмкін. Сол себептен алдын ала қадағалап, барлық сим-карта салынатын құрылғыларға өзіңіздің номеріңіз салған абзал болады. Демек жаңағы SMS келіп, хабарландыру келіп жатқан SMS-терден ештеңеден қорықпай, несиеде емес, өз әркім, әр адам жаңа жылға дейін өз атына тіркеп алу керек. Құрылғысымен телефон нөмірін. Роумингтегі кісілерге, егер ол біздің қазақстандық абонент байланыс операторының қызметін көрсеткісі келсе, өзінің төлқұжатын көрсету арқылы номерді пайдалана алады. Ал егер ол роуминг болып, сол басқа елдің операторын пайдаланса, ол кісілер тіркелуге жатпайды, ол кісілердің құрылғылары. Рахмет сізге, студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Рахмет. Құрметті көрермен, бүгін бізде студияда қонақта болған телекоммуникациялар комитетінің байланыс саласындағы бақылау басқармасының басшысы Бауыржан Тәжібаев болды.